Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы алгоритмдер теориясының негізгі ұғымдары деп аталады. Дәрісте біз келесі негізгі сұрақтарға тоқталамыз. Ол электрондық есептеуіш машинасы, бағдарламалық басқарылатын цифрлы автомат. Екінші сұрақ — Тьюринг машинасы, үш — пост машинасы. Жалпы абстрактылы, яғни тек адам қиялында ғана болатын ол пост және Тьюринг машиналары бағдарламалардың қасиеттер туралы әртүрлі тұжырымдарды дәлелдеу үшін ойлап шығарылды. Өзі-ақ айтып тұр, абстрактылы, яғни қиялыдағы машиналар. Бұл бір-біріне тәуелсіз екі есептеу машиналарының моделін практикада бір уақытта 1937 жылы ғалым Алан Тьюринг ұсынған болатын. Машиналар толық детерминделген әмбебап орындаушылар болып табылады. Олар алғашқы деректерді енгізіп, бағдарлама орындалғаннан кейін нәтижені оқуға мүмкіндік беретін машина. Тьюринг машинасына қарағанда пост машинасы қарапайым болып келеді, бірақ қарапайым болса да бұл машина қолданысқа кең тарамаған. Тьюринг машинасы. Бұл елестегі машина, яғни қағаз бетіндегі машина, немесе машинаның математикалық модель деп қарастырамыз. Таза абстракция және ешқашан жасалмаған машина. Оның пайдасы түрлі есептер шешімнің алгоритмдері бар немесе жоқ екендігін дәлелдеуге болады. Машина белгілі бір алгоритмді орындайтын болғандықтан бұл машинаға алгоритмнің қасиеттерінен талаптар қойылады. Біріншіден, машина толықтай детерминделген. Есептеулер нақты және жалпы түсінікті болуы қажет. Тапсырылған ережелер жүйесі негізінде әрекет етуі керек. Екіншіден, бастапқы мәліметтерге енгізуге мүмкіндік беруі қажет. Үшінші, берілген машинаның жұмыс жасау ережелерінің жүйесі, яғни шешілетін есептердің классы, машина жұмысы нәтижесін оқи алатындай болып келістірілуі керек. Бір ленталы Тьюринг машинасын кибернетикалық құрылғы ретінде қарастырады және ол мына төменде көрсетілген элементтерден тұрады. Ұяшықтарға бөлінген шексіз лента бар. Лента ұяшықтарына болатын символдарды оқи алатын басқарушы головка, бастек деп айтып жүрік. Тьюринг машинасының жағдайын көрсететін ішкі алфавит символы бар жадының ұяшығы, лента бойы мен головканың қозғалысын қамтамасыз еткетін басқару механикалық құрылғысы. Тек оқуға болатын Тьюринг машинасының бұйрықтарынан тұратын функционалды схема жады аймағы. Тьюринг универсалды машинасын арғарай біз дәрісте қысқаша басқа әріптермен ТУМ деп қарастырамыз, яғни лентасында берілген Тьюринг машинасының код номері жазылады. Осы код номерін оқып, оның лентасында бағдарламасы жазылған машинаның барлық жұмысын атқарады. Осыған сәйкес мұндай машиналарға белгілі бір әдіспен жазылған кіріспе сөз қажет. Мүмкін белгілердің саны көп болғандықтан барлық символдар басқа белгілердің ретімен кодталады. Егер А машинасы М символға ие, А ийінші және Н ішкі жағдайда С жиыншыға ие болса, кодты былай көрсету керек. Яғни А и бір арасында жиын көрсету өтірге код бір мен аяқталады деп, А бірінші бір, А екі 11, А үш 111. СЖ 2-ден басталса, С1 2, С2 22, С3 222 және тағы басқа. Мұндай жағдайда машина жұмысының бағдарламасын белгілі бір санмен жазуға болады. Бұл жерде біз жазбаның екі нұсқасын ұсынып отырық. Бірінші нұсқасы команданың бөлу белгісі болмайды. Екінші нұсқада команда бөлікші бар. Келесі әмбебап машина абстрактылы пост машинасы. Ол да шексіз лента түрінде болады. Жеке ұяшықтарға бөлінген
оған белгіні енгізеді, немесе басты көмегімен белгіні жазады, немесе оқиды. Мына өздеріңіз көріп отырғандай, лента ұяшықтарға бөлінген, мына жоғары жақта белгісі. Лента немесе басты командаға байланысты бір қадамға солға немесе оңға жылжиды. Лента басты қарама-қарсы ұяшыққа орналасатындай тоқтайды. Абстрактылы автоматтың құрамында төмендегідей әрекеттердің біреуі кіреді. Әрбір команданың өзінің инш нөмірі болады. Стрелка жылжу бағытын көрсетеді. Команда соңындағы екінші джейсаны жөнелту, жіберу деп аталады. Бастапқы беру командасында екі жөнелту болады. Сондықтан да абстрактылы автомат екі қасиетке ие. Лентаның қалып-күйі командаға дейін, және команда орындалғаннан кейін. Командалары беріліп тұр, мысалы, бастекті оңға жылжыту. Не ол бос орында тұрды ұяшықта, командадан кейін келесі ұяшыққа жылжыту. Бастекті солға жылжыту. Міне бос ұяшықта тұр үшінші, солға қарай бір орынға жылжыту. Белгіні жазу, яғни бос ұяшыққа белгі соғу. Белгіні өшіру. Тұрған жердегі белгіні өшіру. Мұнарада командаға дейін белгі тұр ғой, соны орындалған кезде ол белгіні өшіреді. Басқару беру, яғни команданы күтеді жерде қандай. Екі қадам жүреді ма, үш қадам жүреді ма, белгі соғады ма, өшіреді ма. Тоқта командасы, яғни программадағыдай тоқталып, осы жерде программа аяқталады, команда тоқтайды. Автоматты іске қосқанда төмендегідей жағдайлардың бірі болуы мүмкін. Бірінші автомат орындалмайтын командаға жетті. Белгіні бос емес ұяшыққа жасу, бос ұяшықтағы белгіні өшіру. Бұл жағдайда орындалу аяқталады, автомат тоқтайды, нәтижесіз тоқтату болады. Екінші автомат тоқта командасына жетті. Бағдарлама орындалады деп есептеледі, нәтижелі тоқтату болады. Үш автомат нәтижелі тоқтатуға да, нәтижесіз тоқтатуға да жетпейді. Яғни, шексіз жұмыс істеледі. Сонымен қатар осы дәріске сәйкес, осы аптада сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Және сіздерге екі машинаға, осы әмбебап машинаға, универсальный, қиялыдағы машинаға сәйкес тест тапсырмалары беріліп отыр. Осы тест тапсырмаларына жауап бересіздер. Бес сұрақ қамтылып отыр. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.